Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мәтінді құру. Мәтін бір жолды және көп жолды болады. Көптеген жағдайларда мәтін қысқа түсіндірме жазбалармен ескертпелер ретінде пайдаланылады. Кейде сызба нысандарын нақтылау немесе түсініктеме беруге арналған кеңейтілген түсініктемелерден тұруы мүмкін. Сызба мәтінмен жұмыс істеуді жеңілдету үшін бөлек қабатта орналастыруға болады. Автокад жүйесінде мәтін деп бөлек объектін айтады. Жүйеде мәтінді құрудың екі түрі бар. Бір қатарлы мәтін, көп қатарлы мәтін. Енгізу командалары сурет салу панелінен мәтін командасын таңдап, көп жолды немесе бір жолды мәтінді таңдаймыз. Бір қатарлы мәтінді енгізу. Бір қатарлы мәтінді енгізу, сурет салу командасын таңдап, мәтін командасын, онан кейін бір жолды бұйрықтарды таңдау арқылы the text бұйрығын белсенді етеміз. Белсенді еткеннен кейін ағындағы параметрлер көрсетіледі. Мәтіннің бастапқы нүктесін белгілеу, мәтін биіктігін енгізу, немесе ағындағы биіктік талапқа сай болуы болса, онда Enter басамыз. Мәтіннің бұрылу бұрышын енгізу немесе берілген бұрышты қалдыра салу. Енгізіп болғаннан кейін Enter батырмасы басылады. Мәтінді енгізу, енгізгеннен кейін Enter пернесін таңдаймыз. Егер бітірген болсаңыз, қайтадан Enter пернесі басылу керек. D-текс бұйрығының кемшілігі, біріншіден сөз аралық қашықтықты енгізе алмайсыз, бірақ ара қашықтықты басқа бұйрықтар көмегімен белгілеуге болады. Екінші, D-текст бұйрығы кейбір форматтау мүмкіндіктерін қамтиды, сондықтан арнаулы символдар мен форматтау атрибуттарын құру үшін арнаулы кодтар қолданылады. 0 мәтін үстін сызу режимін не іске қосады, не өшіреді. U мәтін астын сызу режимін не іске қосады, не өшіреді. D градус дәрежесін құру, P плюс-минус символдарын құру, С шеңбер диаметрі бос шен символын құру. Бір қатарлы мәтінді енгізу тәртібі. Бірінші символдың орнын көрсету керек, мәтіннің биіктігін және бұрылу бұрышын көрсету, мәтінді енгізу, жолдың соңында Enter пернесін басу. Бір қатарлы мәтіннің стилін орнату, сурет салу панелінен мәтін бір жолды командасын таңдаймыз. S стиль командасын енгіземіз. Стиль аты сұранысына атын енгіземіз. Ағымдағы стиль атын енгізу. Стильдер тізімін алу үшін сұрақ белгісін енгізіп, екі рет Enter пернесін басу қажет. Бір қатарлы мәтінді анықтау кезінде командалық жолда келесі сұраныс шығады. Графикалық алаңда кезгелген орынды тышқаның сол жақ батырмасымен басып белгілеу. Нәтижесінде командалық жолда келесі сұраныс анықталады. Шыққан терезеге мәтіннің биіктігін енгізу арқылы мәтінді жазамыз. Мәтіннің биіктігін анықтау, мысалы, биіктігі 45, биіктігін таңдаған соң командалық жолда келесі сұраныс пайда болады. Мәтіннің айналу бұрышын енгізу керек. Мысалы, 40. Графикалық алаңда курсор орнына кезгелген мәтінді енгіземіз. Мысалы, однострочный текст. Жоғарыда анықталған периметрлерге сәйкес нәтижесі суретте көрсетілген. Көп қатарлы мәтінді енгізу тәртібі. Сурет салу қатарынан мәтін командасын таңдап, көп қатарлы командаларды таңдаймыз. Мәтін енгізілетін аймақтың шекарасын енгізу. Мәтін форматы тақтасы мен мәтіндік редактордың терезесі ашылады. Мәтіннің бірінші жолының басталатын орнын көрсету үшін бірінші жол маркерін, ал қалған жолдар үшін абзац маркерін пайдалану қажет. Табуляция орнын беру үшін горизонтал сызғышты пайдалану қажет. Мәтіндік стильді орнату үшін редактор тақтасында стиль тізімін ашып, қажетті стильді таңдау қажет. Көп жолды мәтін командасын таңдау кезінде командалық жолда келесі сұраныс анықталады.
Графикалық алаңда кез келген облысты белгілеу керек. Сол уақытта командалық жолда келесі сұраныстар анықталады. Облысты белгілегеннен кейін графикалық алаңда көп қатарлы мәтінді енгізуге арналған мәтіндік редактор ашылады. Мәтінді енгізу арқылы көп жолды мәтінді аламыз. Көп жолды мәтін командасының мәтіндік редакторы суретте бейнеленген. Мәтіндік редакторда мәтіннің бірнеше параметрлеріне өзгертуге арналған командалар бар. Мәтіннің стилін орнату үшін стандарт пернесін қолданамыз. AutoCAD жүйесінде пайдаланушы өз стилін жасақтауға мүмкіндік бар. Енгізілген мәтіннің шрифт түрін өзгерту үшін шрифт терезесін таңдаймыз. Мәтін биіктігі, мәселен, 25 терезесінен таңдап енгіземіз. Пайдаланушы кез келген өлшемді енгізе алады. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.